Біз приложениенің басты бетіндеміз. Мынау шығып тұрған товарлар, бұлар рекомендациялар. Дәл осы рекомендациядан өзіңізге керек затты ала аласыз. Егер де сізді нақты бір товар қызықтырса, онда мына поиск түрлерін қолдансаңыз болады. Бірінші, бұл поисковая строка. Бұл жерге өзіңізге керек заттың атын жазу арқылы табамыз. Мысалы, сумка деп жазатын болсақ, жазудың үстінен басып тұрып, осында екі жазу шығады, оң жағындағы жазуды басамыз. Енді төртінші тұрған жазуды бассақ, осылай шығады. Осы жерде екінші тілін таңдаймыз және «Заменить переводомды» басамыз. Поискті басып іздейміз, сізге сумкаларды шығарып береді. Осы жерден таңдап ала берсеңіз болады. Келесі поиск түрі, бұл фото арқылы іздеу. Өте оңай, яғни мына камераны басып, өзімізге керек товарды алдын ала скачать етіп аламыз да, соны загрузить ете саламыз. Үшінші поиск түрі, бұл категориялар арқылы іздеу. Яғни мына үшінші тұрған иконка, бұл категориялар бөлімі. Сол жақтағы жазуларды басу арқылы өзіңізге керек категорияны таңдап аласыз. Немесе басты беттегі мынау жоғарыда тұрған иероглифтерді бассаңыз, категориялар шығады. Осы жерден де таңдап ала аласыз.